қилы заманды бастан өткерген қазақ елі егемендік алып, етек жеңін жинаған тұста елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қиын қыстау кезеңге қарамастан бизнестің өсіп өркендеп, қанат жайылуына бар мүмкіндік жасады. Елдегі кәсіпке қыруар қаржы салды, қолдады. Көптеген кәсіпорындарда көп ұлттың балалары бірлікте нәпақа тапты, отандық өнім шығарды. Этносаралық араздық пен халықаралық қақтығысқа жол берілген жоқ. Бүгінде Қазақстан инновациясы дамыған, жаңа технологияны меңгерген Орта Азияның көшбасшы еліне айналды. Конфессияаралық келісім арқасында азулы мемлекеттер санасты, ақыл сұрады. Біз елбасымен біргеміз!